тура жолда болды. Үшіншісі ол Муғтазила дейді, оны Уасыл ибн Ақтау деп шығарған, ол адасқан топ. Олар Аллах Тағаланың сипаттарын мойындамайды жаңағы. Естуші, көруші дегенді Аллах затыменен көреді, затыменен естеді деп бұл адасқан. Үшінші топ ол Карамия. Карамия, Абдулла ибн Карам деген шығарған. Және осыған жатады Муджассим денелеуші, Мушаббих ұсатушы. Бұлар не қылады? Осындай сипаттар келген кезде бірінші Аллах Тағалаға жаңағы құрал береді. Аллах Тағала құлағы бар деп Құдай сақтасын, Алланы жаңа пәктемейді. Сөйтеді де өзіне лайық Аллаға тапсырамыз деп жаңағы қателеседі. Біз сахабалардың жолын аламыз деп. Жоқ, сахабалар менен олардың айырмашылығы, сахабалар бірінші Аллах Тағаланы пәктеді, ол ешқандай құрал не берместен оны сипаттарын кезде мойындатты, Аллаға не қылды, жүктеді. Ал бұлар бірінші Алланы пәктеуден алдын, бірінші олар не қылды, Аллах Тағалаға бірінші оны сипаттарын бекітеді. Оның көзі бар, оның құлағы бар, оның балдыры бар деген сияқты. Сөйтеді де оның өзіне тапсырамын дейді. Жоқ, бұны Құдайдан қорқу керек. Бұны сахабалар да, табиындар да, ғұламалар да ешкім бұны айтқан жоқ. Бұны жаңағы Абдул-Карам айтты, Мушабиктер айтты, Муджассимдер айтты. Осыменен олар не қылды? Осыменен адасады. Қызық. Жастарға да түсіндіре алмайсың. Мына аят келгенде ол сендерге күре тамырынан жақын деген аят келді десе, жоқ, оны ілімменен деп табиғи қыламын дейді. Ол аспанда да, жерде де ол Тәңірі десе, Құрандағы аят десең, ол жерде тіке мағынасын жоқ, тіке мағынасын алмаймын, ол Аллах Тағаланың әмірі жүреді дейді. Енді «Әәминтум мән фиссама» деген аят деп қаса, аспандағы зат деп қаса, бұл жерде тіке мағынасын аламын, Құранға қарсы шықпаймын дейді. Ал не жерде сен на болмағынан алмадың деп, міне осы жерде олар адасып, не қателесіп жүр. Осыны біз не қылуымыз керек, жақсылап түсінуіміз керек. Әрбіріміз міне Аллах Тағалаға шынайы беріліп, Аллах Тағаланы танысақ, біз сонда иншалла біз не боламыз? Нағыз иншалла не мұсылман боламыз. Сансызбай аға, иман өзгере ме? Иман жаңағы адамның жүрегіндегі сенім, ол адамның жүрегінде нық болады. Абу Ханифаның сөзі «Әл-иману ла язид ва ла янқус» дейді, ол жаңағы иман артпайды да, кеммейді да деген, осыны жақсы түсінуіңіз керек. Бұл жерде жаңағы иман ол күшейеді, иман неғылады, ол не әлсірейді. Абу Ханифаның екінші сөзінде иман нұрланады, нұры азаяды деген. Құран оқығанда, мысалы мешітке келіп отырсыз, әзір сіздің иманыңыз толы. Иман ол жаңағы сенім өзгермейді, бірақ ол несі тақуалығы ол артады, не кемейіп тұрады. Ол Құран кәрімде де не аяттар бар, жаңағы Құран оқылған кезде момындардың иманы тасиды. Пайғамбарлық хадисі бар, иман күшеюімен сондай күшейеді, оны не жәннатқа барып қояды. Иман әлсіреуменен не тозаққа да барып қояды деген не бар. Сол. Сансызбайға мұндай толыққанды әңгімеңізге рахмет, Алланың да жолы сізге. Рахмет бауырым. Келіп тұрыңдар иншалла осындай сұхбат алып. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.